adamın өнөр адамын деп айтты. Энди өтө көп айта берген болмайтын шығар. Ие. Кейбирлер сол өтө жақсы көреді, біз өнер адамыз деген сияқты. Бірақ дегенмен осы сіздің актерлік өмір баяныңызда әсіресе халықтық деген нәрсеге, мынау халықты өте етене қабылдау, мынау массовый тарау деген, жалпы бұқаралық тарау деген нәрсе. Қымызған адам басталды ау деймін, егер қателеспесем. Сол кезде халық сізді халықтық характерге жақындатқан бір өте көп ел таныған деген нәрсе сондан басталды ма? Дұрыс айтасыз. Мына енді мен өзі театрға келгенде ертерек мына шалдардың рөліне араласып кеттім. Жас болсаңызда ма? Жас болсам да. Неге? Енді білмеймін, сол рет солай болып қалды ма, шалдар керек болып қалды. Мысалы мына Ажаяу Мұсада Ботбайдың рөлінде сол елаған ойнайды екен, Елубай Өмірзақ. Ол кісі ауырып қалған, соны енді амалсыздан мені ойнатты. Менің әлгі әріптесім Серке Қожамқұл, сонымен сол ана шалды ойнауға тура келді. Сол кейін сол енді білмеймін, менің өзім сол шалға кішігірім бір нем бар ма, мен түсінбедім енді осы жағын. Көбірек мені шалдарды ойнатып жіберді. Содан барды да осы телевидениеде сол Қымызханада әлгі жазған құл деген сөзінің салты түбің түскір деп сөйлейді, сол шалды берді. Бұл енді халыққа бір ұнап қалды ғой дейді. Осы қанша не болса да сол Рахметбай, Телеубай, Бөкіріш, Шөңгібайыңыз, Сәбит Оразбаев, Теңгетайыңыз, Нүкетай Мұшбаева, міне осылар болып ойнадық. Бұл өте бір халыққа жақын сондай бір телеспектакль деп атап кетті. Телеспектакль. Бұл өте керемет болды. Оның ішінде өзі әні де бар, несі де бар, былай халыққа жақын. Соның үшін ана шалдың өзі де сол халықтың арасына шыққан. Орысша айтқанда бенефис қой бұл бір. Иә. Әлгі орыстарда болды ғой. Тринадцать тулип деді ма? Сол енді жаңағы шал әлгі ауылға келгенде айтады, мен кемпіріме бір жақсы сорып ішейін деп келсем, мына дүкенде ет жоқ. Жазылып тұр, ет жоқ қой ішінде. Деп осындай шындықты айтып жіберетін. Сосын әлгі бір осы Жамбыл ауданында ма екен, ұзынағаштың сол бір совхоздың бір касемзотын сатып жіберген. Мына шал сол аңқау, бірақ енді өзінің білген, естіген жаңағыдай құрғырау касемзот сатып жібереді деген сұмдық емес мына заманда. Деп айтып қояды ғой шындықты. Білдіңіз бе? Осы жағынан қарағанда халыққа осы жағы өте келісті. Сол сіздер айтқаннан кейін ба сол бірталай адам сотталды ғой сол Жамбыл ауданында? Сол иә. Мен жерлестеріміз біраз соттатып жіберді сол. Енді ол соттату менің қолымнан келмейді, бірақ білген табарды енді айтуымыз керек. Сондай қызықтар болған. Сосын енді арасында кейде қолына домбыра алып шал сол бір өлеңнің арасында былай қыстырып айтып жібереді. Ана Өкіреш оған өй түбің түскір деп тиісіп сол жаңағы. Енді сенің айтып отырғаның дұрыс. Бұл жағынан сол Қымызханадан иә. Білетін театрдан біледі ғой, білгенде енді мына телевидениедегідей біле бермейді ғой. Жұмабай Медетбаев 1938 жылы Қарақалпақ Республикасының Қожайлы ауданында туған. 1960 жылы Ташкент қаласындағы театр институтына түсіп, 1962 жылы Құрманғазы атындағы Алматы консерваториясына ауысады. Еңбек жолын Сәкен Сейфуллин атындағы Қарағанды театрынан бастап, 1966 жылы Алматыдағы Әуезов атындағы ұлттық драма театрында жалғастырады. Содан бері осы театрда істейді. Қазақстан Республикасының халық артисі, Қарақалпақстанның халық артисі. Жәйіл Мұсада Ботбайдың рөліне алған кезде әріптесіңіз Серке Қожамқұл. Серке Қожамқұл, иә. Сонда ол жалпы жүрексінген жоқсыз ба? Жоқ, кішкене. Жоқ, енді не ғой, актер болып бастағаннан кейін бұл енді бізге өзі әр сахнаға шығуымыздың өзі бір экзамен. Енді ол жұрт ойлайтын болар, енді бұлар әбден үйреніп кеткен, әйтпесе солай туған, шығады да ойнай, шығып ойнай бере алмайсың.
оған ол шыққанға дейін қанша толғаныс бар, қанша ішіңде сондай жаңағы не бар, осының барлығы жинақталып келгенде өзіңді сол тезге салғандай, жаңағыдай оның үстіне жаңағыдай ақсақалдармен бірге ойнау, біз үшін ол енді үлкен бір жағынан бақыт, бір жағынан өте сын. Сондықтан енді ол кісілер қолынан келгенше саспа балам, ақырын, мынау неңді сөзіңді жеп қойма деп сөйтіп неғып отырады ғой. Рахмет. Сонда сол кісілердің арқасында енді сол жаңағыдай ойлап кеттік қой енді. Ол кісілер жалпы өзі сіздерге былай енді ол кісілер жалпы үлкендік жағынан да былай өнерпаздық тұрғыдан да қандай бұл әсер беруші еді жалпы? Бұл үлкен кісілер енді кейбіреулер үлкен кісілер бізде бала кезімізде айтатын үлкен кісілер деп консервативный болады деп. Немесе олар шаршады деген нәрселер болатын. Біз жазу саласында кейбірде журналистерді сөйтетінбіз, шаршап қалған деген сияқты өлшемдер болатын. Сіздерде қалай еді бұл жағы? Енді бізде де ондай әңгіме болады. Біз енді кейде жаңағы біреу жарым адамдар бұл не қылып жүр, театрда кетпей ме деген сөздер болады. Ол енді ол түбінен қате. Ал енді біз жаңадан келген біздер үшін ол өте үлкен пайдалы. Ол кісілер көмектеседі жанына. Ол себебі неге десең, өздерінің құрған театры. Пышаққа дейін, мына аттың еріне дейін, анау жүген, анау мынау осының барлығын осылар жинап жүріп, құрастырып осындай театрды халыққа жеткізген адамдар. Бұлар енді Құдайдың берген дарыны ғой. Бұлар еш жерде жаңа біз сияқты институт бітіріп, не айтпаса жаңа училище бітіріп, ондай неден келген жоқ. Бұлар өзі сол Құдай осылай жаратқан осындай дарындар кездескен, соның арқасында бұлар енді керемет болып тұр ғой. Сондықтан олар бізде, біздің енді мынау буында, менің қатарымда, ол шалдарға деген ондай ешқандай не болған жоқ. Бірақ енді шалдар келе жатқанда, ала кейде бір тентек судан татып қойған болсақ, соларға жақындамауға кейіндеп шегініп, соларға онша былай араласпауға тырысамыз. А соның өзінде олар біліп қояды ғой. Соның өзінде біліп қояды. Сол аздап не қылғаныңды. Сол жаңағы ерінің сипап анау мынау деп не қылып кетесің сол. А бірақ олар енді мәселе мына жұмысқа келгенде өте таза болды. Өте таза, керемет өздерінің ақылын айтады. Киген киімің, ана ұстаған қамшың, оны қалай қол ұстау керек, қалай жүру керек. А қыздарға болса, қыздардың көйлегінің етегі қанеше бүрме болу керек. Елубай Өмірзақов дегендер осылар, келіншектің көйлегінің етегі қанша бүрмелі болады, қыздың қандай несі болады, басына қандай орамал тарту керек, қызыл орамал ма, ақ орамал ма, көк орамал ма, осылардың барлығын ол кісілер айтып отырады. Сосын енді кейде мына өзі кейде өнер адамдары бір намысшыл сәр нәрсеге жаңағы кішігірім бір сын айтса тырысып қалады ғой. Шамшыл. Иә, шамданып. Енді сол жағында олар жақсы біледі. Ол айтып отырып сенің көңіліңе келмесін. Сенің мынандай нең бар бір. Осал жерің бар. Осыны кішіні жөндеп жіберсең, ары қарай жапсып кетеді. Сен көңіліңе ауыр алма. Деп осылай жақсылап келіп айтады ғой. Осы тәлім тәрбие. Сол шалдардың, сол апаларымыздың кезінде осы нәрселер енді қазір қарасаң қазірде бар, бірақ дегенмен сол кісілердің тұсындағыдай қалжыңдар, бірімен бірі қалжыңдасып отыратын қазақи қалжыңдар, осы нәрселердің барлығы қазір онша емес. Қазір жас келген актердің психологиясы да басқашалау. Осы кейде біреулері кешіп жүріп кетеді ғой әлгі неғылып. Енді болады ғой адамды, енді жастықтың шағында институт бітірген кезде бәрін өзі қырып саламын деп сондай сөз бар ғой. Бітіріп келген жылы халық әртісі, сосын бір екі жылдан кейін әлі еңбек сіңірген әртіс, сосын әрі қарай жоқ ешқандай атақ деп. Осындай жағдай болады ғой, көкірек құрып кішкене. Ал енді мен бұл кісілердің мысалы Әбілда Тәжібаевтың Майрасындағы ел ағаңның Батталды керемет ойнаған. Майрада Баттал деген рөл бар. Сол арада өзі бір кедейлеу,
Soksu Yel ağan keremet oynap etip oñ jağımdan da sol jağımdan da sözler aytılıp jatat. Sonra endi mana repetisiya jasap jürgende oylaymay men bolsa Soksunun dengeyi bolmagan men soğan jete qaba bir de istey almay jürmün au degen oyuna kelet. Anau da kelip aytat. Osı Yel ağan oy Yel ağan keremet oynap etip sen de kelip aytasın Yel ağan. Osı battaldı keremet oynap. Sonra kelip oylana bastaysın. Sosun ben Yel ağan kızdayım bu. Assalamu aleyküm Yel ağan. Yine uatsız bana. Battal keremet oynarsın. Bilmeyim kalay oynağam dedi. Oynadık bu. Degen ben bir kişi kırım bir gözümüzden olsun kay bir ahıl sorayın deyip kırım. Ve sıra sıra. Bərini aytıp gelip sosun aytıp sen kiyin. Sakal mırt pısal sosun benim aldıma kel. Sosun ben aytayın senin bir kureyin. Sahnada jürgünün. Деп соның кейін анау шалғайды қалай тұру керек, қамшыны қалай мына жерге қыстыру керек, майраны алып қашатын кезде иыққа салып осының барлығын түсіндіріп айтып беріп сол шынында енді ана Қажы ғұмар қуандықов бет театр әбет болды. Сол кісі жазды, ол кезде біз оларды танымаймыз, бірақ сол ай бала қалайсың жақсы деп маған Yel ağanın arkası koy deyip çiğitip koyayım o be. Hmm. Olay demedin sen, sahnada Yel ağan yok, sen mi gözün oynadın o? Deydi. Ona kapan badırıp, jatıp kaldı. Sosun bir gün aittim ben, televizyonda çıkıp, kede biz endi жасы үлкен болса да қалжыңдасамыз ғой. Ол кісі абызды ойнады, мен кебекті ойнадым. Одан мен бата алып жүрмін ғой бірінші ойнағанда. Бата береді ғой кебекке абыз. Сол нелерді мен телевидениемен сөйлесіп көрсем деп, а телевидение кезде айтып бол, техника жоқ. Мен ол жағына әуре болмаңыз, қазір бұл біз түсіре алмаймыз. Мен айттым, ол кісілер ертең кетіп қалады. Мен Сабир апаммен де көп жүрдім гастрольде. Жеңіл гастрольдерде. Ол кісінің қай жағынан қалай келу керек мен жақсы білемін. Қандай қалжыңдассаң ол менменен ешқандай ашуланбайды, түсінеді мені. Сонда мен ойладым, осы телевизордан бір экраннан бірге отырып сол кісілермен бір сұхбаттасам. Әйтпесе қарап отырамыз ғой Москвалардан мына орыстар жаңағы әртістерін қандай керемет қылып осы айтып анау вульф деген әлгі нелер бар әу жатқа біледі даже отбасы ошақ қасындағы бала шағасына дейін аты жөніне дейін біліп отырады. Ұқтыңыз ба? Ананың кереметтігін осылай ашып айтады. А бізде ол жоқ қой. А біз енді мен ондай қылып айта алмасын мен, бірақ мен енді әлгі әріптесім ретінде Сабир апам осылай деп әне Мүлік Сүртібаевпен де Мүлік Сүртібаев та жүрді осы. Ай сен мынауың бір жақсы неден бір соны болашақ ұрпаққа бір не ғой, бізді ешкім білмей қалады ғой келесі ұрпақты. Міне осындай жағдайда осы телевидениенің қауқары болмай осындай нәрселерді істей алмай қалдық қой. Кеше маған ана Қапан Батыр өлерінің алдында айтты, Мұхтар Әуезов жөнінде айтып жатсыңдар, айтып жат. Мен Әуезовпен бірге істедім театрда. Қанша біз ақылдастық. Мені неге шақырмайсыңдар, мені неге апармайсыңдар сүйіп. Мен тірілей көрген адаммын Әуезовтің барлық несін білемін дейді ол. Сонда Әуезов анау залда отырып актерлардың ойынын көрген кезде репетицияда ойбай кешіріңіздер мен мынаны ертең рұқсат болса қайта жазып келейінші дейді екен. Білдіңіз бе? Бұның өзі бұл да кереметтік қой. Біз сол кісілерден соны естідік қой. Осындайды мен айтатын едім ғой дейді ғой Қапан аға. Білдіңіз ба? Ал енді кейін енді қалай авторларды жамандығын емес, кейде бір авторлар бар. Ой, менің немді не қылдыңдар өзі сендер? Ой, айналайын деп бұл текстін айтып шығыңдар. Қалай текстін айтып шығасың? Текстін айтып шықса, өзіңіз оқып беріңіз ана көрерменге. Дұрыс та. Ал ол текстте жан болмаса, онда әрекет болмаса. Ол енді ол сенің жазған кітап. Кітапқа жаз, газетке жаз. Мысалы осы жағы бар ғой. Сонда осы кісілер осының жақсы біледі. Әсіресе осы Қапан аға талай кітап жазды. Талай мынау
spektaklerde tapsırganda, jañadan tapsırgan kezde çıkıp söyleyip endi köbimizge keyde unamaytın o kişi. Sebebi ana kişkene sınap aytadı go. Jaqsı bolsın deydi onun köngülünde joq. Özül kapandı go. Bunu bolsın da ne bolsa çıkıp söyleyip öytöt de büytöt de. Onun barlığı bekere eken go. Al endi osı jañ kişilerden, jañ özüñiz aytqan aqsaqaldardan bizdin osı kazirge biz endi jañ sayt tursuz go, köp närsesi jazılmay qaldı, köp närse şejirge tüspey qaldı mına. Tüspey qaldı. Jılnamağa. Nemese sol beyne körünüşke tüspey qaldı. Jañ adam mına karakteri, minezi, kulku, soñ köz qarası bär kaz belgisizdeu misal. Umut bol közden ketken köngülden ketet degen äñme go misal. Endi sol. Al endi siz özüñiz aytıp körüşsiz aga osı. Жалпы жаңа қалжың дедіңіз, айтқыштық деген. Қазір осы бізде таңғалам, қазір айтқыштық азайып тұрады бізде. Енді ол жаңағы өзіңіз айтқан Қалтай Мұхаммед жаңында мысалы ең ақыры. Соңғы корифей дейді мысалы. Айтқыштығы жағынан мен өз көзіммен ондай адам көрген жоқ мен одан кейін. Енді мынау қалжыңдаса қазақи қалжың деген бар. Көңіліңе ауыр алмайсың ғой. Кейде осы жаңағы Әбікен Қасенов пен мынау кім Қалибек Қуанышбаев екеуі қатты қалжыңдаса деген. Сонда жаңағы енді сырқаттанып жүрмін анау мынау деп сонда не сонда былай бір қорек қылып жүрген нең бар деп жаңағыдай неміз ана қазияға зор пісіріп түннен қалған еті бар соны жылтады соны жеймін сосын келе жатып аздап мынау бір грузиннің несі бар соған кіріп аздап тартамын. Енді сен одан артында қанзиланың өзін жейін деп жаңағы осындай қалжыңдар сөзден жеңілгенде ақырын үн жоқ тұрып кете береді бұлар. Тұрып кете береді ал не қып жатпайды. Қаузасып былай өжектесіп не сол енді бұл кісілер көпті көрген ойнаған рөлдерді енді сүбелі рөлдер сосын бұлардың тұсындағы режиссерлар да мықты болған керемет режиссерлар болған. Енді бізде қазір кейде әлгі айтады ғой біреу режиссер көп сендер зарлай бересіңдер не көп режиссер көп деймін енді қалай режиссер көп бірақ режиссер керек па нағыз режиссер мансапқорлар деген әлжапар әбішевтің соның мансапқорларын қойды мәмбетов ана кісі қатты ренжіді ей әзірбайжан мынау не деген сұмдық осынша қысқартып менің нем дүниемнің бәрі қалмады ғой енді ана түсіндіріп жатыр аға енді мынау әрекет деген болады тіл әрекеті болады сосын актердің мына сахнада қимыл қозғалыс деген әрекеті бар осыларға әкелмесек ол тек бос сөз болып та шығады дейді ғой ойпырмаой сендер өзі мен сол жаңа текстімді айтып беріңдерші деп жүрген сол кісілер ғой ал сен енді оның барлығын режиссер актерға бейімдеп сосын ана тілдің несін оған да жан бітіреді болмаса сұрайды мынандай қылып жазып не қылсаңыз дұрыс болар еді деп ол кезде солай болды ғой бағана айттым сол әуезовтен бастап пьесаларын өздері өңдеп отырған репетиция уақытында келіп мен айтып отырмын ғой қазір ондай жоқ енді міне талай көпті көрген білімді кісілермен жүздескен сауаттары аз 3-4 класс болса да көргені бар оқыған шоқығаны бар осыны оның үстіне бұлар талант қой бізде жаңағы оқи салып деп мен институт бітірдім деп ондай не қылмайды ғой бұлар жаттан сом бір дарын ғой серағаң мысалы бейімбеттің әлгі мырқымбайын ба мырқымбайын оқиды ай сен не оқып жүрсің дейді ғой барып қолын ұстап құттықтаймыз ғой жақсы оқып шығады ал сен не оқып жүрсің дейді мен оқып жүрмін абайды оқып жүрмін қалай оқышы деп ой былай оқуға болмайды оны оқымайды оны былай оқу керек
Ey, bu aktör oku gerek, oynau gerek, ən salu gerek. İyiydi o. Ben ən şeymişsin. Bırak ben de ən salı dizi, ən salı bir şey de koyalım. Sene kan. Neler o sonunda. Ben keyin oylayayım. Bu Abay'dan jarlı mesmi, zarlı mı degen ölüğünü var. Rahmet. Sonra bir video film jasap. İki bölümden durak. Sonra bağırıp ana kişilerden sen Abay'da dürüst okuma için dediğim dedi. Bir neşret okuğandan gelin. O televizyona gel. Televizyondan yazıp, gözümün okuğanımda görüp, sonra tümülüp barıp o sonra kayta kristim. Sonra kayta kristim de sonra jarlı mesmi zarlımın de yani video filmin adı olsunlar. Onu hazır var mı? Kimdin nesinde? Galavinski деген студиясы түсүргөн. Мен өзүм дүйшөм. Мен көрдүм. А көрүп кеттим. Көрдүм. Э. Сонда энди Абайды карап отурдук. Бул макалада жаздык го биз. Аман Казакстан деген газетке макалада жазбадык. Ай. Мине осы дүйнөлөр сол ана агалардын, шалдардын айткан акылынан кийин өзүбүздү өзүбүз экшеп, өзүбүзгө өзүбүз керемет сын менен карап осындай нерсеге бардык го. Айтпесен сол кезде Абайдың жеткізу үшін енді Абай айтып отыр ғой. Жарлы емеспін, зарлымын. Оны да ойла толғаны. Жұртым деуге арлымын өзге жұрттан ұялып. Барымта мен партия бәрі мастық жұрттым бар. Сыпыра еліме сұрқия көп пияшық нені бар. Татулықты, тыныштықты қоңыр көрер, кен көрер. Ұрлық менен қулықты қызық көрер көңілі. Мұндай елден бойында. Мен қажыдым, сен қажы. Айтып айтып өтті қарт көнбеді жұрт нелар деп тұр ғой Абай. Әйтпесе осы Абайларға не жетпеді? Дүние бар. Қанша әйел керек болса әйел бар. А ол енді жаңағы біреу ананы жаз мынау жаз деп жатқан жоқ қой. Бірақ Құдай ол Абайды осылай қылып туды ғой. Ол халқының осы қасіретін халқын ол керемет жақсы көрді. Қазақ. Сол ана жердегі Тобықты мен Найманның арасындағы мынандай сол шиеленістен әкеліп бүкіл қазақтың бәріне осындай тән екендігін дәлелдеп кетті ғой. Ал енді осының барлығы немене ол жүрегі ауырып 59 жасында өлді. Ол кісі мен ойлаймын құсадан өлді деп. Әйтпесе кейде қарап отырсам анау өлеңдер қалай шығады мысалы көзімнің қарасы. Иә онда да өлеңдер бар. Интизар. Қақтаған ақ күмістей кең маңдайды, аласыз қара көзі нұр жайнайды. Жіңішке қарағасы сызып қойған бір жаңа құсатамын туған айды деп. Бұл енді ары қарай кете берейін. Енді оқысам мен сіздің уақыттарыңызды алып қоюым мүмкін. Сондықтан осының барлығы мен өзімнен өзім фантазияма келіп отырсам, мысалы көзімнің қарасы қалай шықты. Осындай неден кейін барып ән туады ма? Өз адам қозғалыс болады. Домбыра деген, мысалы кейде адамға көмектеседі. Керемет көмектеседі. Ішіңдегі өзіңнің жаңағы керек емес бір қоқыс нелеріңді шығарасың. Иә, бір жанның несіне кетіп қаласың тартып отырып. Вот Абайдың жолдарына кетіп қаласың. Осыдан өзіңді өзің байытып отырасың. Ол модерн деген нәрсе сіздердің театрда мысалы. Модернге қатты өңбеді мысалы. Кейде бір аллегория деген нәрселермен шығарып сол. Жаңағы характер емес бір ішкі монологтармен немесе жаңағыдай бір түсініксіз бір қимылдармен бір елес сияқты бір осы қазір осындай әрекеттер көбейіп кеткен жоқ па? Олай да бар. Кейде жалпы көрерменге түсінікті болу керек қой. Ол модерн болсын, ол жаңағыдай елес болып, ол елес болғанның өзінде түсінікті болу керек. Оның әртүрлі шешім түр-түрі бар ғой. Енді адам бір жаңа театрда бір қойылым көрейін деп отырсам кейде өзімізде өзіміздің өзіміз кейде бір танымай қалатын актерларымыз жағдайлар болады. Шынында ол солай қойған. Қасымда жүрген сол жаңағы актер анау балалар әйелер кейде соны танымай қаласың. Бұл енді режиссердің актердің екеуінің қабысқан шеберлігі осындай жағдайда. Ал енді елестеп тұр жаңағыдай бір модерн деп бір болмайтын жаққа ұрынып кетсең енді онда да сол қабылдау мүмкін спектакльді осылай осылай деп кете беруі мүмкін ғой.
Қазір ондай деме жоқ қой бізде. Бұрын жазушылар одағынан шақыратын, цехадан шақыратын, тиісті горкомнан спектакль тапсырған кезде қабылдау. Қабылдау. Қабылдау болатын, біраз тартыс болатын. Енді Құдайға шүкір оның пайдалы пайдасы жағы бар. Енді келіп біреудің текстіне тиісет, оның идеясына тиісет. Горкомнан неден келген адамдар, цехадан келген адамдар. Қазір ондай жоқ. Сонда жоқ болғасын ба, білмеймін. Оның кезінде жаңағы Сәбит Мұхановтар, Ғабит Мүсіреповтер, Қаныш Сатпаевтар театрға келгенде біз анау пулисаның артында тұрып, біз дайындалып жатамыз ғой. Қол соғып жатыр, неге қол соғып жатыр дейміз. Біз неге ойнамайсың деп жатамыз, сағатқа қарасақ әлі 5-10 минут бар сахнаның ашылуына. Сөйтсе ол жақтан Сәбит Мұханов келе жатыр залға. Жұрт орнынан тұрып қол соғады. Көрдіңіз ба, тұлғалар. Ғабит келе жатыр. Осы Қаныш Сатпаев. Қаныш Сатпаевтардың сол кезде айтып жүрген мынау Әуезов театры қазақ тілінің университеті деп. Өзіңіз айтқан Серке Қожамқұл, Елубай Өмірзақов, Қапан Бағыр сияқты жаңағы тіпті біздің әдебиетші қауымның атақты тұлғалары. Осындай тұлғалар қазір енді былай шарт түрде айтамыз ғой, бәрі кейде шарт нәрсе ғой. Қазір тірілік келсе сол адамдар қалай қабылдар еді мысалы? Тірілік келіп сол сахнаға келіп орып жаңағы өздерінің орнына отырып келіп. Дәл солай қабылдамауы мүмкін. Себебі уақыт, мына көрдіңіз бе? Қазір әлгі орысша айтқанда разобщение дейді. Енді мен бір үй іздеп осы неге шықтым. Керемет керемет үйлерге менің шамам келмейді. Үстінде үйімді сатсам содан бір жер үй алам ба дедім. Оған менің бір бекерлік екен. Сонда барып жүрсін, анау керемет үйлердің барлығы құлттап тастаған, машинелерінің терезелері қараңғы, келеді жауып тастайды, келеді жауып көршінің екен. Қатысы бар жоқ. Білдіңіз бе? Әркім өзімен өзі. Қазір өмірде де солай болып бара жатыр. Біреуді біреу өлтіріп жатса да кейде. Сон қасымдағы адамдар пышақтап атқанда менің өзімді көргім, бір адам жақындай алмайды. Бұл не деген масқара? Ал енді біз бұрын үлкенді көрсек, кішкене именіп сәлем беретінбіз. Ассалаумағалейкум деп. Ал енді осының барлығы қазір әркім өз бетімен кетті ғой, мен білем деп. Сондан ана мен тұлға деп отқанда осылар сол серағаңдарды, ел ағаңдарды біз бұларды тіртіптік қой. Ол қорыққандар емес, ешқандай қорқыныш жоқ. Осылай қазақтың керек мәдениеті десең қазақтың осы болады. Жарыса сөйлескеніміз жоқ, алдынан кескестеп өткеніміз жоқ. Ұнатпасақ та ішімізде қалды. Сондықтан ол кісілер тіріліп келсе де мен қайдам қазіргі заманда олай сол қол соғып енді қарсы алатын оларды білмейді ғой. Қалай қол соғып қарсы алады? Өзі уақытқа байланысты деп ойлаймын. Сондықтан енді барып жалпы мына өзіміздің ұлттық қадір қасиетімізді мына жұтып отырған ауа біздің қазақтың ауасы, мына топырақ біздің қазақтың топырағы. Осындай біз неде болуымыз керек? Бейғам кетпеуіміз керек қой. Қанес атаман түсіргенде Хивада, Қытайда түсіретінді білмей ғой. Сонда Шәкен Айманов Хивада бір насыбай сатып отырған, бір тағаларды сатып отырған шалды ана жерден түсіреміз дегенде, сол енді бүгін босатсыншы мына деген, еш ала алмай қойды ғой шалды. Шал көрдің ана жер, менің атамның атасы, бабамның бабасы үш жерде сол насыбай сатқан дейді. Мен шықпаймын дейді. Ақша жоқ, керегі жоқ ақшаның дейді. Жерді бүлдіресің дейді мына деп. Құптыңыз ба? А біз неге мен кейде осыдан бір кішкентай нәрседен не аламын? Соны ең соңында барып Шәкен Айманов ол кезде депутат, қалалық атқару комитетінің соның төрағасына барып, әйел адам екен, содан рұқсат алып әлгі шалды ептеп ана жерден ана фильмді түсіру үшін сол жаңағы жерді алды ғой. Сөйтіп ол енді мына бір 4-5 қадам жердің қадір қасиетін бұл ата бабамнан қалған, мен оны ешкімге түкіртпеймін, ешкімге мен бастырмаймын деп отырмын.
А бізде иелік етуіміз керек қой өзі. Егемендік деген, егемендік деген иелік ету деген болу керек, а? Менің түсінігімде солай. Солай еді ғой. А? Солай ғой. А сондықтан біз өзіміздің жерімізге, мына ауамызға, топырағымызға, осы жердің бірін бізге тастап келген ата-бабамыздың ат тұяқтары осы құлағымызға бір осылай бір шымырлап естіліп тұру керек. Осыны біз бәрінен айырылып қалдық қой. Тамағымыз тойса мәз-майрам кетіп қалдық қазір әргімен әргім, бетімен беті. Қазір жолдас бар, дос бар. Дос бар ма екен? Қиын достар. Жалпы өскен орта, туған жер. Мысалы үшін жаңағы адам ең бір еш етегін жаба бастайды белгілі бір тіркес бар ғой. Сол кездегі адам ең алғаш адам көзімен қарай бастаған дүниеге. Сол кезде өте адамға ыстық болады ғой деймін. Сол кезде жалпы осы адам өзінің ең алғашқы алған әсері, ең алғашқы түйген ойы, ең алғашқы жақсы көрген нәрселердің бәрі арқылы адам өсе ме? Жоқ. Осы осы жағына қазір адам жасы ұлғайған сайын осы жағын ойлайды ау деп ойлаймын кейде. Неге десеңіз, біз өткенмен өмір сүрудің, өткенмен сырласудың, өткенмен кейде ойды ойлығын өткізудің бір жағдайлар көбейіп кетеді ме деп ойлаймын өз басым. Сіз қалай? Мен былай. Мен Ташкенттен ауысқанда өзбектерден жамандық көргенім жоқ. Мен өзбектерден өзінің тілін, өзінің дәстүрін, өзінің халқын қалай сүйетіндігі осы маған қатты әсер етті. Мен осы Құрманбек Жандарбеков, Ермек Серкебаевтар бәрін Роза Бағланова-ларды бізден телевизордан көріп, мен Ташкентке келіп тұрмын мысалы. Осылар үшін біз сол жақта осы көкірегіміз қарсайылып өзбектердің арасында әлдеқандай мынандай болып жүрдіміз. Сонда мен осы неден көшкенде Ташкент осындағы ауысқанымда мен ең өзі екі ұл екі қызым бар. Сол үлкен қызым осы жерде бірінші класқа беретінде мектеп жоқ қазақша. Менің ол жағынан хабарым болмапты. 12-ші мектеп екен. Мен мына неде тұрамын, кезде тұрамын, 12-ші мектеп қайда? Сіз 9-ші мектеп интернаты бар екен, темір жазылмаймын мына Байзақовада. Орын жоқ дейді директор. Рашкасы әйел, орысша сөйлейді. Қазақ интернат. Мен бармаған жерім қалмады. Бимендин деген Гарангоның бастығы болды осында. Ол кісі қазір бар ма жоқ па білмеймін. Маған ұрысты, сенің өзің қызық жігіт екенсің. Бүгінгі жанда толып жатқан мектеп бере бермейсің бе орыс мектебіне. Жүрміз ғой міне бәрі беріп. А менің намысыма тиген ана өзбектерден көргенім, мен ана тілінде өзімнің астанамда балаларымды қазақша оқытамын деп келдім. Сосын мен полиграфистпін. Мен бұл актер болып жүргеннен гөрі мен типографияда, полиграф комбинатта ақшаны мол табатын. Мен құрғанда мен айттым, полиграфқа барамын, типографияда қызмет істерім, техникум бітіргенмін. Бірақ енді мен оны балаларым қазақша оқу керек қой. Мен ана сені жаңа айтып отырған адамның жас уақытынан бір әсер еткен нәрселер сол адамның өсуіне неғылына бір осындай бір әсерін тигізе ме дедің ғой. Осы тұрғыдан мен келдім. Білдіңіз бе? Менің Алматыда ешкімім жоқ. Осы тұрғыдан мен сол жақтан келгенде қандай мен білмеймін қандай актер. Бірақ мен сол ешкімнен қалмай өзімнің неммен өзімнің қайратым мен өзімнің күшіммен бойымда бар нәрсемен деп ұмтылып осылай келдім. Балаларымды қазақша оқытамын деп. Төртеуін де қазақша оқытамын. Шымырбаева деген ненің балабақшаның тәрбиеленуші бар екен. Михаил Иванович деді бұл қазақша нені ашырған бақшаны. Соған барыңыз деді. Барам дедім кеттім. Гаркомның секретары екен осы. Есенәлиев па? Иә. Барам дедім мен кеше театрға келген депутат екен көргем дедім. Қалтайдың әлгі несін жат әлдесін көрген. Ол біраз жібермей сол жерде тартыс болып. Ол тоқтай тұр балам деп. Үлкен кісі екен заменуші. Сөйтіп балаларымның барлығы сол жерден шықты. Қазақ бала бақшасына. А менің шашымның ағармағаны жоқ. Анау неге дейін қазақ менің қазақ үйлің бер жағындағы етсатқа дейін біразын тасып. Сөйтіп күн көр. Мен сондағы намыс мені осы қазақша не болсын деп. Сөйтсем қатарыма қарасам күле қарайды маған.
Мені сен әуірі болыпсың, кімге керек қазақ тілі? Мен әлі күнге дейін сол принциптен. Қазақ тілінде тәрбие алмаған, қазақ тілінде анасының үстіне қанбаған, ол адам ол өте қиын. Ал енді осы жаңағы өзің ана тілінде оқымаған балалардың ата-аналар қазір қорлық көріп жатқан жоқ па? Шынына келгенде. Енді кім білсін енді қорлық көріп жатыр ма? Өйткені ол ұлттық қайғы болады ғой кейде. Иә. Мысалы үшін бәріміз өлеміз мысалға. Әкең өледі, шешең өледі мысалы. Өлді ғой, кетті ғой. Олар тірі жүрсе қайда жүр? Иә. Немесе тағы бір қиын жағдайлар болады өмірде. Немесе қуаныштар болады мысалы. Өте бір ұлттық қуаныштар. Балаң оқуға барады, сүндетке отырғызады деген. Сол кезде біз бала кезімізде баланы сүндетке отырғызудың өзі бір үлкен мереке болатын. Ойбай, айтарым. Соны енді қазір қарасаңыз, соны біз не қуана алмаймыз, не қайғырамайтын жағдайға жеттік. Осының бәрі міне енді мына кешіресің жұмаба, мен бір сөзден бір сөз қуалап кейде өзім мына сенің рамкаңнан шығып кеткен жоқпыз ба деп ойлаймын. Мен мынау егемендік алып бірінші президентіміз болып Нұрсұлтан Әбішевич Назарбаев ант беріп қазақтың туын анау тізерлеп отырып алып сүйген кезде менің көзіме жас шықты. Көзіме жас келді. Бала шағам қарап маған таңғалып, не болды, не болды? Бұнда неге олай болды? Мүмкін бір менен емес, талай қазақта солай болған шығар. Мен оны бір мақтан үшін айтып отырғаным жоқ. Осынша зұлмат, осынша халқымыздың мына жүректің түбінде төрінде жатқан ғой. Елге деген, халыққа деген менің құштарлығым бар болу керек деймін. Өзім осында жұмаққа келдім. Көзіме неге жас келді? Президент бірінші тізерлеп отыра қалып қазақтың туын сүйіп ант берген. Міне бұл өзі адам сол тәрбие алғанда жаңағыдай бір басқа бір елдің жаңағыдай нелерінен көргеннен кейін адамға осы тиетін болу керек. Мені мүмкін ол жерде ешкім өзбектер не басқа қорлаған жоқ шығар. Бірақ дегенмен ол осы өзімнің халқымның, ұлтымның осындай бір қасиеттерін кішкене салыстырмалы түрде қараған болуым керек. Мен сонда қуаныш болды ғой. Менің ешкім менің жаңағы онда не үшін не жоқ, просто бір мен емес талай адамда болған шығар деп ойлаймын да. Себебі адам ұлттық өзінің мына жүрегінің түпкірінде сондай не жатпайынша ышқынып адам ешқандай не қыла алмайды. Мен кейде қазір осы бір жас мынау қызмет басында жүрген жігіттер бар, жап жас, амандасуды білмейді. Қалай қасыңнан өткенде ешқандай бір амандасу, ешқандай бір не жоқ. Енді біз елміз ғой, біздің тегіміз қазақ деген халықтың бұның ерекшелігі, адамға деген қамқорлығы, бұл халықтың ақ көңілділігі, бұның барлығы қайда қалды деп кейде не қыламын ғой. Оны біз күнде айтқанмен қазақтың тілі деп әбден жауыр болды ғой. Оны айтып жатырмыз, айтып жатырмыз, бірақ дегенмен осыған құдай қаласа жетеміз ғой деймін. Менің арманым кейде осы әлгі қазақтың тілін бүлдіріп, болмаса басқа бір жаңағыдай неге не қылғанда тіпті ауырып қаламын керек болса.